Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін Германияға ресми сапармен барды. Қазақстан президенті мен Германия канцлері кеңейтілген құрамда келіссөз жүргізді. Іскерлік басқосу барысында екі жақты байланыстарды жандандыруға және стратегиялық экономикалық серіктестік орнатудың келешегіне баса мән берілді. Сондай-ақ білім, ғылым және мәдениет салаларындағы өзара ықпалдастық мәселесі кеңірек сөз болды. Еуропалық одаққа бірінші, ал батыс елдеріне екінші. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Германияға сапары осы жайттармен ерек. Қыркүйекте президенттің АABŞ-қа барғаны мәлім. Ендігі кезек батыс Еуропа елдерінде. Берлинде көзге оттай басылған ғимарат Рейхстаг, халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев жеңіс туын тіккен нысан. Ал бұл канцлер отыратын орын, еңселі әрі іргелі ғимарат. Басты кіреберіс қақпасы шығысқа қарайды. Дәл сол шығыстан келген мейман бүгін Ангела Меркельдің мәртебелі қонағы. Екі елдің арасындағы байланысты нығайта түсер кез келді. Сауда-экономикалық ынтымақтастықты жаңа деңгейге көтеру шарт. Президент сапарының негізгі мәні осында. Қазақстан үшін Германия қарағұрлық елдердің арасында ең сенімді серіктес, саяси һәм экономикалық байланыстың тамыры тереңге бойлаған. Мұны Ангела Меркельдің Қасым-Жомарт Тоқаевты жылы қабылдауынан байқауға болады. Салтанатты қабылдау кезінде алдымен Қазақстанның, кейін Германияның әнұраны орындалды. Президент жергілікті хаттама талаптарына қарамастан мемлекеттік рәмізге орнынан тұрып құрмет көрсетті. Германия әлемдік саясатта таразбасын тең ұстайды. Бірде-бір елмен қарама-қайшылығы жоқ. Біздің мемлекетте солай көп векторлы саясаттың пайдасын көріп келеді. Анығында Қазақстан мен Германия батыс пен шығыс арасындағы кейбір кикілжіңдерге араласпайды. Тараптарды тек татуластырып, бітімгерлікке шақырады. Бұл елмен арадағы тауар айналымы соңғы жылдары күрт төмендеп кетті. Былтыр өзара сауда-саттық 2,1 миллиард ақш долларын құраған. Биылғы 9 айда 1,5 миллиардқа жуықтады. Германиялық тарап қазақ мұнайын бұрынғыдай көп көлемде тұтынбай отыр. Шын мәнінде осындай үрдіс пайда болды, өкінішке орай. Сондықтан менің сапарымды басты міндет Германиядан көбірек инвестицияларды тарту. Неғұрлым Германиядан көбірек инвестициялар келсе, біздің экономикамызға соғұрлым жақсы болар еді. Сондықтан бұл мәселе бойынша келіссөздер барысында мен канцлер Меркельге бірнеше нақты ұсыныстар бердім. Германияның Қазақстанға құйған тікелей инвестициясы 5 миллиард ақш долларына тең. Бұл көрсеткіш бойынша алғашқы ондыққа да кірмейді. Демек, қаржы капиталын еселеу қажет. Цель моего визита – это придание дополнительного импульса, прежде всего, экономическому сотрудничеству между нашими странами, а также политическому взаимодействию. Так получилось, что Германия, будучи четвертой экономикой мира, занимает пока лишь 12-е место в нашей экономике с точки зрения инвестиционного присутствия. Поэтому я выразил надежду на то, что в самое ближайшее время данное положение дел будет исправлено в пользу Германии. Қазақстан мен Германия екіжақты қатынастар тарихындағы жаңа кезеңге қадам басты. Келіссөздерді мемлекет басшысы осылай түйіндеді. Ұзақ мерзімді стратегиялық серіктестік екі елдің де мүддесіне сай. Қазақстан Орталық Азияда көшбасшы болып қала береді. Германия канцлері бұған бек сенімді. Ресей мен Қытай Қазақстанның ірі көршілері. Біз Орталық Азияны серіктес аймақ ретінде қарастырамыз. Сондықтан бірлесіп жұмыс істеуге мүдделіміз. Оның үстіне Қазақстан бір белдеу бір жол саясатына белсенді қатысып жатыр. Германия Еуропалық одақтың қозғаушы. Тек шикізатқа мұқтаж демесеңіз, дайын өнім өндірісі қарқынды дамыған. Сондықтан бұл елден үйренеріміз көп. Озық технология, қомақты инвестиция, қала берді білім беру ісіндегі үздік тәжірибе. Қазақ-герман қарым-қатынасы алдағы уақытта тек тауар алмасумен шектелмейді. Білім, ғылым және мәдениет салаларында берік байланысқа ұласады. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Әзімов, Асқат Әзіретханов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Германия астанасы Берлиннен.